Деструктивті ағымға ерген азаматтарға алғашқы көмек ретінде не ұсынуға болады? Деструктивтік ағымдарға еріп кеткен азаматтарға діни насихат айту үшін бірінші оның қай ағымды ұстанғанына, қай бағытта адасып жүргеніне мән беру керек. Мысал үшін жаңағы такфир бағытына кетіп қалған азамат болса, жаңағы өте шектен шыққан радикалдық топ болып саналады. Тіпті отанын тастап, ата-аналарын тастап, тіпті кейбіреулер отбасын, бала-шағасын тастап, неге басқа елдерге қақтығыс, Сирия сияқты, Ауғанстан сияқты қақтығыстар болып жатқан елдерге соғысқа кетіп жатқан топ болып саналғандықтан, бұларға олардың себебін түсіндіру керек болады да, исламның мәнін түсіндіру керек болады. Исламның ол бейбіт өмір екен, пайғамбар алейхиссалату вассалам бұл әлемге мейірім тарқатушы пайғамбар екен. Құранда Алла Тағала айтады: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин, ва Мухаммад, біз сені бүкіл әлемге мейірімділікті тарату үшін жібердік" деп. Ал енді кейбір жаңағы шектен шыққан радикалды топтар, такфирлік топ сияқты, олар өздерінің идеологиясымен келіспейтін адамдардың барлығын күпірлікпен айыптау болып табылады олардікі. Сондықтан ол тіпті жаңағы дінді ұстанып жүрген, тіпті дін қызметінде жүрген адамдардың өзін кәпірге шығаруы мүмкін. Ата-аналарын кәпірге шығаруы мүмкін. Өйткені ол топтың қатерлігі сонда, топ мүшелерін қоғамнан, тіпті отбасынан, өзінің туған туысқандарынан, достарынан, әріптестерінен ажыратып алып, үстерінен жаңағы үстемдік жүргізіп, өз сөзін ықпалды өткізу үшін осылай ажыратып алады. Сондықтан такфирлік ұғым ол бірінші идеологиялық бағыт. Оның ішінде исламның ақидаға қатысты мәселелерінде кәпірге шығарады. Мысал үшін айтатын болсақ, үлкен күнә істеген адамдардың барлығын кәпір санайды. Сондықтан кімнен жаңағы әлі намазға келе алмай жүрген адам болса, отбасындағы мүшелер әлі бес уақыт намазға келмеген болса, ораза тұта алмай жүрген болса әлі, олардың бәрін жаңағы кәпірге санап, олармен тіпті бірге тамақ ішпеуге дейін барады да. Бұл да жаңағы олардың мүшесін, жаңағы ағым мүшесін өзінің отбасынан, туған туысқандарынан, тіпті өз сияқты санатын мұсылмандардан ажыратып алып, өктемдік жүргізу үшін осындай тәкпірлік жолға барады. Тіпті тәкпірліктердің тағы жаңағы үлкен қателіктері, олар осы өмір сүріп жатқан, өзі өмір сүріп жатқан мемлекетті тұтастай кәпірге санаса, Күпірстан санау. Кәпірлердің жері, немесе басшылықты, осы үкімет басындағы ел басын тіпті тағут деп санауы. Тағут дегені ол жаңағы күпірліктің ең жоңғарғы деңгейі деп санау. Сондықтан осында елде тұру мүмкін емес деп санайды да, осы елді тастап, жаңағы исламның мемлекетін құрамыз деушілер, халифат құрамыз деп соғысып, бір елдің жаңағы шырқын бұзып, қақтығыстар, соғыстар, қан төгіп жатқан жерлерге хиджрат жасайды, яғни қоныс аударады. Осының бәрін біз егер түсіндірсек, бұл дұрыс емес екен. Исламның мәні, ол ислам деген ол ақыр заманға дейін әділдікті, бейбітшілікті және амандықты және басқа өзіңмен пікірін келіспейтін мұсылмандар түгілі басқа конфессияда, басқа дін өкілдеріне де өте жаңағыдай байсалды қарауға үндейтін дін. Осындай қасиеттермен ислам діні өміршең болып табылады. Осындай жат ағымға, деструктивті, радикалды бағытқа, бағыттың жетегінде жүрген жастарға мейлінше жаңағы дінге қатысты сауалдарды мынау ресми тұлғалардан сұрауға, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының мешіттерінен, ғалымдарынан, имамдарынан сұрауға біз не істеуіміз керек, көңіл бөлуіміз керек. Тіпті егер
дінге қатысты сұрақтар болып жатса, көбінесе жастар интернеттен қарайды, діни әдебиеттерден оқиды. Осындай діни әдебиеттерді тек қана жаңағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының сараптау комиссиясы мақұлдаған әдебиеттерден оқуға біз ұсынамыз, оқуды ұсынамыз. Және де Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің дін істері комитетінің комитетінен оң қорытынды алған кітаптар тізімі бар. Әдебиет оқу оқып әдебиеттер оқып сауатын ашқысы келген адам осы екі дінтану сараптамасын мақұлдаған кітаптарынан қарап оқығаны дұрыс. Ал енді жастар интернетті көп қолданады ғой. Интернетке келген кезде де Қазақстан ішіндегі муфтияттың өзінің 21 сайты бар. Муфтият.кз бірінші сайты, одан кейін жаңа фатуа.кз, сосын жергілікті біздің әр регионның, әр аймақтың өзінің сайты, осыдан оқы. Сол сияқты ресми сайттар бар қосымша, жекеленген, олар ислам сайты сияқты. Және де басқа жаңағы ресми сайттардан сұрақтарын алуына біз ұсыныс жасауымыз керек. Ал егер осындай жатағымдардан зардап шегіп жатқан жандар болса, онда жедел желі нөміріне хабарласып, жедел желі 114 жедел желі нөміріне хабарласып, жәрдем алса болады.